Армыстар ардақтағы эфирде жаңалықтар студияда Гүлнас Қаукен. Бүгінгі хабарымыздың басты жаңалықтарына тоқталып өтсек. Семейде таза қала бағдарламасының жобасы әзірленеді. Ол қаланың санитарлық жағдайы мен оның көркін жақсартуға бағытталмақ. Затон ауданындағы көшелердің бірінде жер асты сулары көтерілді. Үй іргелеріне жеткен су тұрғындарды алаңдатуда. Тұрғындардың діни сауаттылығын арттыру, семейде қалалықтар мен кәсіпкерлер арасында ақпараттық түсіндіру шаралар жүргізілуде. Қазақстанның сана сезімнің тарихи трансформациясының тағдырлы уақытына әйелдердің көзқарасы, тәжірибе, пікір, әйелдердің ұстанымы. Нұр Отан партиясының Семей қалалық филиалында осындай тақырыппен дөңгелек үстел өтті. Оған облыстық және қалалық мәслихат депутаттары, мемлекеттік мекемелер, банк, бұқаралық ақпарат құралдары және қоғамдық бірлестік өкілдері мен кәсіпкер әйелдер қатысты. Нәзік жандылардың басын қосқан дөңгелек үстелдің мақсаты мемлекеттің қоғам алдындағы міндеттерін жүзеге асыру, орын алған олқылықтарды анықтау мен олардың шешу жолдарын қарастыру. Бас қосу Нұр Отан партиясы Семей қалалық филиалының Шығыс Қазақстан облысы іскер әйелдер қауымдастығы мен қалалық мәслихат депутаттарының ұйытқы болуымен қолға алынды. Жиынға қатысушылар елбасы жолдауында қамтылған мәселелерге жан-жақты тоқталды. Очень много сейчас складывается средств. Бүгінде мемлекеттік бағдарламаларды жүзеге асыру мақсатында қомақты қаржы бөлініп, көптеген жаңа технологиялар енгізілуде. Елбасының жолдаулары жарияланып, ұлт жоспары бекітілді. Бірақ қойылған тапсырмаларды орындау барысында жергілікті орындарда кедергілер жиі орын алады. Сондықтан ұлт жоспарындағы құрылымнан кейде ауытқып жатамыз. Негізінен барлығы өкілетті және атқарушы билікке деген халықтың әлеуметтік сенімін арттыруға бағытталған. Сондай күн тәртібінде мемлекеттік бағдарламалар аясында өңірдің институционалдық дамуы, еліміздің өркендеу тұрғысында әлеуметтік реформалардың маңыздылығы мәселелері ұсынылды. Бұдан бөлек іскер әйелдер президенттің 100 нақты қадам ұлт жоспары, 5 бастама мен таяуда жарияланған ұлы даланың 7 қыры мақаласында көрсетілген талаптарды орындауда әйелдердің рөлі мен оларды жүзеге асыруда қосатын үлестеріне тоқталып пікір бөлісті. Я составила в этом году новый трудовой договор. Биыл мен жаңа еңбек келісім шартын құрдым. Бұл ретте әр қызметкердің қанша рет жұмыстан босатылатынын, жиі ауыстырылатынын, яғни барлығын ескере отырып, жалақыларына 10-15% қостым. Былтырғы жылмен салыстырғанда биыл ауқымды тапсырыстар болмағанына қарамастан, жолдауда қойылған талаптарды орындадым. Себебі бұл менің азаматтық жауапкершілігім. Мы пригласили директоров. Шараға ішкі туризмді дамыту үшін қандай да бір қызықты бағыттарды қалай әзірлеуге болатынын жайлы ой бөлісетін туристік агенттіктердің директорларын шақырдық. Бұл жұмысты қала тұрғындарынан бастау керек деп ойлаймын. Себебі туған өлкеміздің тарихы мен киелі орындарын туристерге таныстырмас бұрын ол туралы тұрғындардың жақсы білулері тиіс. Дөңгелек үстел барысында арнайы шақырылған банк өкілдері нұрлы жер бағдарламасы мен әлеуметтік тұрғын үй мәселесіне бағытталған 7-20-25 бағдарламасының жергілікті жерде жүзеге асырылу барысымен таныстырды. Ал денсаулық сақтау саласының мамандары өз салаларына қатысты елбасы жолдауында айтылған басымдықтарға тоқталды. Соңында қатысушылар дөңгелек үстел қорытындысы бойынша резолюция қабылдады. Гүлнас Қаукен, Нұрқалиев, Семей телеарнасы. Семейде таза қала бағдарламасының әзірлемесімен айналысатын комиссияның құрамы жасақталуда. Естеріңізге сала кетсек, өткен жылы осы атта жобаны тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы мен тұрғын үй инспекциясы бөлімі қалалық мәслихатқа бірнеше рет ұсынған болатын. Жоба халық қалаулылары тарапынан қолдау таппай, әр жолы толықтыру үшін қайтарылып отырды. Биыл оған көзқарас өзгерген сыңайлы. Алдағы уақытта депутаттардың талабымен қаланың санитарлық жағдайы мен оның көркін жақсарту үшін бүтін бір кешенді бағдарлама әзірленетін болады. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы мен тұрғын үй инспекциясының бөлімі әкімшіліктің дербес бөлімдерімен бірге қаланы көріктендіру бойынша 2019-20 жылдарға арналған таза қала бағдарламасының жобасын әзірледі. Оған қаланың санитарлық жағдайы көгалдандыру мен көріктендіру, жол қозғалысы қауіпсіздігін қамтамасыз ету, қаланың архитектурасы мен жарықтандыру сынды бірқатар пункттер енгізілген. Алайда ол өткен жылы бекітілмеді. Мы разрабатывали определенный план мероприятий. Біз іс-шаралардың жоспарын әзірледік. Ол мәслихат сессиясына бірнеше рет шығарылды. Алайда депутаттар басқадан нұсқаларын ұсынды. Бүгінде біз бірқатар шараларды жетілдірмедік. Мысалға, дренажды нөсер кәріздері, жолдарды жөндеуді кейбірінде ескермедік.
Жоба сын ескертулерге сай толықтырылғанымен тағы бекітілмеді. Бұл жол депутаттар оны қала үшін маңызды деген мәселелерді кешенді шешуге жеткіліксіз деп санаған. Депутаттық корпустың пікірінше, жоспарда онсыз да жыл сайын жүргізілетін жұмыстар көрсетілген. Қалаға тиімділігі төмен, нәтижесі аз жобадан толыққанды бағдарлама, көріктендіру бойынша тұтастай стратегия керек. Сондықтан халық қалаулары жүйесіз жоспардың орнына таза қала бағдарламасын әзірлеуді ұсынды. В настоящее время готовится комиссия. Қазірде аталмыш бағдарламаны дайындауда жергілікті атқарушы билік органдары мен қоғамдық ұйым өкілдерінің комиссия құрылуда. Тұтастай шаралар кешені болғандықтан оған ғылыми институттар тартылатын болады. Бұл мәселе қаламыздың экологиялық жағдайы ауасына қатысты болғандықтан комиссияға қалдықтарды жою мәселесі бойынша экологиялық басқарманың өкілдерін қосуды жоспарлап отырмыз. Естеріңізге сала кетсек, жаңа жыл Семейде қоқыс мәселесінен басталған болатын. Бұл болашақ бағдарлама аясында шешілетін қал өміріне қатысты мәселенің бір бөлігі ғана. Оның жүзеге асу мерзімі әзірге белгісіз. Өткен жылы қаралғанымен мәселе тағы да кейінге шегерілді. Эльмира Жүсінбекқызы, Ернұр Қалелов, Семей, телеарнасы. Семейдің Затон ауданындағы Ключевая көшесінде жер асты сулары көтеріліп, аулаларға жайылған. Қазір бір тұрғын үйдің айналасына іркілген су іргеге жетті. Тұрғындар деңгейі тез көтеріліп, баспанамыз су астында қалама деп алаңдаулы. Өйткені мұндай жағдай ауданда 8 жыл бұрын қайталанып, бір үй құлаған болатын. Анықталғанда жері батпақты ауданда қысы жаз ағатын бұлақтар бар. Бұл жолы су ағырларға мұз қатып, жолы бөтелген. Мамандар қазір жедел түрде арналарды ашып жатыр. Бәрі қалпына келгенше жұмысты қала әкімінің орынбасары өзі тікелей бақылауға алатын болды. Осыдан 8-9 жыл бұрын қайталанған осы оқиға. Ол кезде үйіміз құлаған болатын. Онда полностью кіріп кеткен болатын үйдің ішіне. Міне жаңадан салған үйіміздің жағдайы осы. Будет промыта водопропускная труба. Су ағатын құбырлар ыстық сумен шайылатын болады. Сөйтіп іркілген су кетеді. Бұл осылай су жиналатын ауданның бірі. Батпақты, қамысты жер. Көп тұрғындар үйлерді заңсыз салып алған. Оның да әсері болып тұр. Строение в основном самозахват. Елімізде 15-ші қаңтардан ақылы ұлттық бірыңғай тестілеу басталды. Білім және ғылым министрлігі бірыңғай ұлттық тестілеудің ақылы түрі қаңтардың 20-сына дейін өтетінін мәлімдеді. Мемлекеттік білім сынағы жылына 4 мәрте ұйымдастырылады. Келесі ақылы тестілеу наурыз айында өтеді. Қысқы және көктемгі сынақтан бөлек министрлік тағы 2 тестілеу жүргізді. Оның құны 2242 теңгені құрайды. Министрлік өкілдерінің атап өткеніндей, қаңтар, наурыз, тамыз айында тапсырған тестілеу ақылы оқуға түсуге мүмкіндік береді. Егер талапкер маусым айындағы сынақтан өтсе, грант бөліміне тапсыра алады. Биылғы тест тапсыру форматы өзгермейді. 3 міндетті пән Қазақстан тарихы, математика, оқу сауаттылығы және 2 профильді пән қамтылған. Ақылы ұлттық бірыңғай тестілеуге Семейден 151 адам қатыспақ. Оның 87-сі қала мен қалаға қарасты ауылдардағы білім ордаларының жоғары сынып оқушылары, қалғандары былтырғы мектеп түлектері. Түлектің бұдан кейін тағы да дайындалып, наурыз айының соңында білімін сынауға мүмкіндігі бар. Одан соң маусым мен шілде айларында білім грантын ұтып алу үшін мемлекеттік тестілеуге қатыса алады. Тамыз айында соңғы ақылы түрде тестілеуден өтуіне болады. Маусым шілде айларындағы ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысқан түлектер ғана мемлекеттік білім грантына үміткер болмақ. Облыстағы 669 ауылдың кәсіпкерлері онлайн касса аппараттарын қолдан алмайтын болды. Бұған дейін хабарлағанымыздай, онлайн мәліметтері бар бақылау кассалық аппараттарын қолдануға толықтай көшу биыл жүзеге асырылады. Бұл туралы Шығыс Қазақстан облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің түсіндіру жұмыстары барысында айтылды. Жаңа ереже қызмет түрін кеңейтуді жыл бойы 90-ға бөліп қарастырады. Салық төлеушілер онлайн бақылау кассалық машиналарын қолдануды жүзеге асыруда. Сондай-ақ қызмет түрлерінің тізімі біртіндеп айтылады. Ағымдағы жылдың 1 сәуірінен бастап оған қызметтің 323 түрі, ал 1 шілдеден 86, 1 қазаннан қызметтің 224 түрі қосылмақ. Сондай-ақ жауапты орган өкілдері онлайн бақылау кассалық машиналарын қолдану бойынша талаптың телекоммуникация желілері жоқ жерлердегі салық төлеушілерге қатысы жоқ екендігін айтады. Бүгінде облысымызда мұндай 669 ауыл бар.
Хабарым жалғастырамыз. Бүгін таңертең Жангелдин мен Красный Пильщик көшелерінің қиылысында жол-көлік оқиғасы орын алды. Нәтижесінде автокран мен Volkswagen Passat жеңіл автокөлігі қағысқан. Алдын ала мәлімет бойынша жүк көтергіштігі 25 тоннаны құрайтын автокран жеңіл автокөлікке жол бермеген. Жол қозғалысы ережесінің бұзылуы нәтижесінде екі көлік қағысқан. Volkswagen Passat көлігінің иесі көктайғақ салдарынан дер кезінде тоқтай алмай автокранға соғылған. Айта кетерлігі, Горбатый мост ауданындағы жол дөңес болғандықтан инертті материалдар себілуі керек болатын, алайда тиісті шаралар жүргізілмеген. Жол көлік оқиғасында абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Діни мазмұндағы заттар мен әдебиетті заңсыз саудалау еліміздің заңнамасына сәйкес жауапкершілікті талап етеді. Өткен жылы Семейде 10 адамға айыппұл салынған. Мұндай оқиғалардың орын алуына жол бермеу үшін қаламызда кәсіпкерлердің діни және құқықтық сауаттылығын арттыру мақсатында алдын ала шаралар жүргізілуде. Бұл жолы қаламыздағы сауда үйлерінде ақпараттық түсіндіру жұмыстары ұйымдастырылды. Діни бірлестіктермен байланыс жөніндегі сектор мамандарының айтуынша, сауда үйлері халық көп жиналатын орындардың бірі. Сол себепті ақпараттық алдын алу шаралары осы нысандардан бастау алған. Мақсаты кәсіпкерлер мен қала тұрғындарына деструктивті діни идеология негіздерін дұрыс ажыратуды түсіндіру. Бұдан бөлек шара барысында Қазақстан Республикасының діни қызмет және діни бірлестіктер туралы заңды бұзу оқиғаларына байланысты мәселелер көтерілді. Қалалықтарға діни мазмұндағы материалдарды тарату мен діни заттарды сату үшін қандай жаза қолданылатыны туралы кеңінен түсіндірілді. Люди слушают, людям интересно. Адамдар ынта қойып қызығушылық танытуда. Кейбірі тіпті көптеген заңдар туралы бейхабар. Бұған қоса адамдарға заңды білмегендік жауапкершіліктен босатпайтын туралы да түсіндірудеміз. Мұндай шаралар нәтижесіз емес. Себебі діни заттарды сатумен айналысқысы келетіндер қазірде патентті алу үшін тиісті органдарға барып мәселелерін шешуде. Естеріңізге сала кетсек, діни мазмұндағы заттар мен әдебиеттерді заңсыз саудалау үшін жеке тұлғаларға 50 есептік айлық көрсеткіш, ал заңды тұлғаларға 3 айға дейін қызметін тоқтату мен 200 есептік айлық көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Жыл басынан бері қаламызда 10 адамға аталмыш жаза қолданылған. Кәсіпкерлердің айтуынша, олар заңнамаға енгізілген өзгерістер мен түзетулер жайында дер кезінде біле алмайды. Сондықтан мұндай кездесулер бүгінде өте қажет. Берем, когда товары, да, мы перекупаем. Біз тауарларды түрлі жерлерден сатып аламыз. Алматыдан немесе өзге қаладан алдырамыз. Сол кезде бізге алып сататын адамдар тауардың сатылуына тыйым салынатындығы туралы айтпайды. Сол себепті адамдардың әрқайсысымен түсіндіру жұмыстарын жүргізу жөн деп санаймын. Да, конечно, такая. Мұндай шаралар жиі өткізіліп тұрады. Кәсіпкерлеріміз де құптайды. Өзекті мәселелердің бірі болғандықтан тексеру шараларын тұрақты жүргізуі дұрыс деп ойлаймын. Кездесулер барысында қалалықтарға ақпараттық парақтар таратылды. Атап өтерлігі, мұндай алдын алу түсіндіру жұмыстары тұрақты түрде жүргізіледі. Сондай ақ мамандар аталмыш шараларды сауда орындарынан бөлек кәсіпорындар мен қалалық мекемелерде де өткізеді. Гүлназ Қаукен, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Әзірге айтарымыз осы. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.